Сәлем достар, бүгін сұлы құймағын дайындаймыз. Ол үшін ыдысымызға 2 жұмыртқамызды жарамыз. Үстіне 40 грамм сұлы қосып, шым-шым тұз салып, 40 мл сүт құйып, блендермен араластырамыз. Табаға құйып, отқа қоямыз. Осы аралықта ірімшігімізді дайындап аламыз. Құймақ қызарғаннан кейін келесі бетіне аударып, ол жағы қызарғаннан кейін тағы аударып, ірімшігімізді салып, екінші бетін жабамыз. Кері отқа 1-2 минутқа қойып аламыз. Енді өзімізге кофе дайындап алайық. Ол үшін сүтті капучиномен көпіртіп аламыз. Және үстіне кофе құямыз. Құймағымыз дайын. Өте тойымды әрі дәмді таңғы ас. Ірімшігі осылай созылып тұрады. Ортасындағы салмасын өзіңіздің қалауыңыз бойынша өзгертуге болады. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен болған Гүлнұр. Арнама тіркеліңіздер.